Қазақстанның бейбіт тірлігіне сызат түспеуі тиіс. Елге тыныштық, қоғамға қауіпсіздік қажет. Ел аумағындағы тәртіпсіздіктерге қатысты елордалықтар пікірі осындай. Сөзге тартылғандардың барлығы дерлік бір ауыздан бейбіт шеруді қақтығысқа ұластырған арандатушыларды айыптады. Елімізге кішкене сабырлық керек. Бұл дұрыс емес. Халық жастардың өздерінің болашағына балта шауып, бәрінің жол айтқанына көніп отыр ғой. Үкімет бәрін істеп жатыр. Бұның арты не керек енді? Халықтың сұрап атқаны дұрыс. Тамақ арзандау керек, бензин арзандау керек, бірақ бейбіт жолмен шешілу керек. Қарулы қақтығыстарға қарсымыз, ондай жағдаймен шешілмеу керек. Қазақстандықтардың жалпы өздерінің ұсыныстарын бейбіт жолмен шешкенін қалаймын, ал одан бөлек магазиндерге жаңағы басқа мекемелерге шабуыл жасағаны өте қарсымын. Бұл дұрыс емес, бұны басқаша түрде шешу керек еді. Басқа олардың қырсығы басқа адамдарға тиіп жатыр мысалға. Төбелесіп, олай қиратып, ондайға қарсымын негізі.